Nur Otan partiyası aldağı saylauğa qatıstı bağdırlamaların tanıstırıp jatkan kezde mügülük balası var atanalar meselelerin tıңдайтын депутат таппай безилдеп жүрді. Жиналғандар көп балалы отбасылар секілді баспанаға жеке кезек құруды талап етіп отыр. Бұл мәселемен олар өткен аптада қала әкімдігіне де барған еді. Алайда ондағылар біз орындаушымыз заңды өзгерту керек деп шығарып салған. Бұл жерде егер де заңды өзгерту керек болатын болса, оны депутаттармен жұмыстану керек. Нұр Сұлтан қаласы әкімі көмекшісінің осы сөзін арқау еткен аналар бүгін парламент үйінің қасында жиналды. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулиннің атына өз мәселелерін тәптіштеп жазып әкеліпті. Өзге аймақтағы ерекше баласы бар отбасылар да ортақ бастамаға үн қосып жатыр екен. Қазақстан бойынша бізге хабарласып жатыр. Біз осы сіздердің үндеулеріңізді оқыдық, біз үкін тараттық қой. Қол қоямыз деп бәрі түгел өздерінің жаңағы сөздерін айтып жатыр. Парламентке барып тапсырамыз. Мы не митингуем, мы никакие протесты не заявляем. Мы единственно пришли, чтобы попросить задать вопросы именно депутатам. Аналар қол қойып біткен соң хатты тапсыруға беттеді. Әдетте жолды бөгіп тіпті аяқтан тік көтеріп автобусқа салып алып кететін арнайы жасақ сарбаздары бүгін ерекше мейірімді екен. Полицейлер демеп парламент үйіне жеткен аналарды кеңсе қызметкерлері қарсы алды. Арыздарын қабылдап, келген азаматтар мен кездесетін депутаттарды шақырамын деп кетті. Алайда көп ұзамай карантинге байланысты мәжілісмендердің бәрі қашықтан жұмыс істеп жатқанын хабарлады. Бұл жауап түйткілдерін бетпе-бет айтамыз деген аналардың шамына тиді. Жиналғандар депутаттардың кездесу ұйымдастыратынына күмәнданамыз деп отыр. Ал әр аймақтағы үміт артқан отбасылардың аманатын аяқсыз қалдыра алмаймыз деген аналар енді президенттің атына арызданбақшы екен. Бақтыр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұр-Сұлтан.